Семейдік фермерлерді еліміздегі ауыл шаруашылығының дамуын өлес қосып келеді. Өңірдегі әрі шаруа қожалықтарының бірі қазір сүт өнімдерін көбейту мақсатында жаңа технологияларды енгізуді қолға алып отыр. Шаруалар жаһандық ауыл шаруашылығы өндірісінде бәсеке өсе беретін болады. Сол үшін бос жерлерді пайдаланып барынша жаңа технологияларды енгізу қажет деп санайды. Жұмысты әлемдік стандарттар негізінде жүргізу керектігін елбасы да биылғы жолдауында ерекше тапсырған болатын. Шығыс Қазақстан облысының Семонай ауданындағы Камысенко шаруа қожалығы ауыл шаруашылығымен жан жақты айналысады. Бүгінде мұнда 5400 бас ірі қара бар. Оның 2000-ға жуығы сауынды сиыр. Қожалық күніне 33 тонна сүт сауып, облыстағы 4 ірі май зауытын шикізатпен қамтамасыз етіп отыр. Бұл істе мемлекеттің де көмегі зор. Государство очень, хорошие дотации платит за молоко. Мемлекет сүт ет үшін жақсы дотация төлеп отыр. Біз мұны жақсы сезінеміз. Облыста сүт жеткіліксіз болғандықтан, оның көлемін неғұрлым ұлғайтуға баса назар аударып жатырмыз. Бұл үшін мал басын көбейтудің орнына, әр сиырдан неғұрлым мол әрі сапалы сүт алуға тырысамыз. Сауынды сиыр санын көбейтпей, алынатын сүт мөлшерін ұлғайту үшін тың идея керек екені сөзсіз. Бұл үшін елбасы айтқандай, ауыл шаруашылығы саласына инновация енгізу қажет екенін жақсы түсінеді мұндағылар. Мы хотим поголовье. Сүтті көбірек алу үшін жақсы технологияны қолдану қажет. Бұл үшін біз 76 миллион теңгеге құрама жем зауытын тұрғыздық. Германиядан қажетті құрылғыларды әкеліп қойдық. Сол елден алынған арнайы микроқоспалармен жемді араластырып, мал азығына керек қорды жақсартсақ дейміз. Біз бүгінде әр бас сиырдан жылына 6000 литрден астам сүт аламыз. Енді жаңарған жем қорымен бұл көрсеткішті 8000 литрға жеткізсек деп отырмыз. Бұдан бөлек қожалық селекциялық жұмыстармен айналысады. Ғалымдармен бірлесе отырып, еріпсатты сиыр тұқымында шығарған. 16 жылдан бері біз америкалық селекциямен айналысып келеміз. Жақсы көрсеткіштерге қол жеткізіп отырмыз. Мен өзім 3 рет Америка фермаларына барып, оқып, үйреніп келдім. Германия, ақштан мамандар келіп тұрады. Алматыдағы мал шаруашылығы институтымен тығыз жұмыс істейміз. Отандық ғалымдар бізге қызыл қасқа ерті сиыр тұқымын шығарып берді. Жалпы Шығыс Қазақстан облысы бойынша бүгінгі таңда ауыл шаруашылығы саласында 16 миллиард теңгеге 50-ден астам инновациялық жоба жүзеге асырылған екен. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасатын болады дейді мамандар. Сондықтан осы салаға қатысты айтқан елбасының тапсырмалары өңірде біртіндеп іске асып келе жатыр. Сәрвар Қабдолла, Медет Өмірханов, Семей.